Қайырлы кеш, қымбатты көрермен, эфирде жаңа уақыт, студияда Айгүл Әбілқали. Еуропадағы қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымының жай-күйі бүгін Ақордада талқыланды. Президент Қасым-Жомарт Тоқаев осы ұйымның қазіргі төрағасы Мальтаның сыртқы еуропалық істер және сауда министрі Ян Борчты қабылдады. Кездесуде мемлекет басшысы ұйымның үш өлшемін тілге тиек етті. Ұйым сол арқылы сын-қатерге толы қазіргі кезеңде біздің аймақта ғана емес. Одан тыс жерлерде де қауіпсіздік мәселесін мығым ұстап отыр. 2010 жылы Елордада Еуропада қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымының саммиті өткен. Астана декларациясы қабылданған, сонда белгіленген мақсаттарға жету үшін Қазақстан барлық тараппен тығыз ынтымақтасуға бел, деді Қасым-Жомарт Тоқаев. Республикалық комиссияның шешімімен 184 отандасымызға болашақ стипендиясы тағайындалды. Олар магистратура және докторантура бағыттар бойынша әлемнің үздік университеттерінде білім алады. Бүгін мемлекет кеңесші Ерлан Қаринның төрағалығымен шетелде кадрлар даярлау жөніндегі республикалық комиссияның кезекті отырысын өткізді. Сонымен қатар комиссия отырысында отандық ғалымдардың жетекші шетелді ғылыми орталықтарда ғылыми тағылымдамадан өту мәселесі қаралды. Ерлан Қарин ғылыми тағылымдамаға арналған гранттарды бөлу кезінде отандық ғылымның басым бағыттары бойынша тепе-теңдікті міндетті түрде сақтау қажет екендігіне назар аударды. Бұл әлеуметтік, гуманитарлық, сондай-ақ инженерлік, техникалық мамандықтарға да қатысты. Жылдағы жыр. Жылту маусымына биылда дайындық төмен. Бүгін үкметте қысқа әзірлік жұмысы пысықталды. Премьер-министр кестеге сәйкес энергетикалық нысандарды жөндеуге кіріспеген өңірлерді жіпке тізіп берді. Мәселені дереу реттеуді тапсырды. Премьер-министрдің тапсырмасы тап тұйнақтай орындалмай тұр. Жылу нысандарын жөндеу мерзімі кейінге жылжыған. Ондай мысал әр облыста бар, деді Олжас Бектенов. Мысалы, Екібастұзда мамырда басталуы тиіс жұмыс маусымның соңына ауысқан. Таразда да тура сондай жағдай. Теміртауда екінші жылу орталығындағы екінші қазандықты қалыпқа келтіру ісі сәуірден бері сіресіп тұр. Ал Жезқазғандағы бесінші қазандықты жөндеуге тек осы айда кіріскен. Алайда оператор Кегок бекіткен жөндеу жұмыстарының кестесін меншік иелері өз беттерінше өзгертуін доғармай отыр. Биылдың өзінде ғана жөндеу жұмыстарын ауыстыру бойынша кестеге 18 рет өзгеріс енгізілген. Оған әкімдіктер мен энергетика министрлігінің келісімі де алынбаған. Яғни аталған фактілер бақылаудың жеткіліксіз екенін көрсетіп отыр. Ал бақылау Роман Склярдың мойнында. Ол қазір проблемалы нысандарды аралап жүр. Олжас Бектенов бірінші орынбасарына олқылық пен олақтық танытқандарға шара қолдануды тапсырды. Жалпы жылу желілерін жаңғырту жайы да мәз емес. Әзірге жоспарланған жұмыс көлемінің 25% да орындалған жоқ. Басқа өңірлермен салыстырғанда Ақмола, Ақтөбе, Атырау және Маңғыстау облыстарында жылу желілерінің дайындығы төмен. Ал энергия өндірушілер қарызға белшеден батқан. Сала министрі компаниялар берешегін тезірек өтеуі тиіс деді. Энергия өндіруші ұйымдардың қастарымызға саймақ алдығандағы берешегі 24 миллиард 695 миллион теңгені құрайды. Сондай-ақ энергия өндіруші ұйымдардың богатырь көмір алдында 6 миллиард 29 миллион сомасында берешеге бар. Үкімет басшы жылу электр орталықтары мен қазандықтарды 42-ке дейін көмірмен қамтуды тапсырды. Қатты отын қорында жинауға жет. Коммуналды қызметтер үшін тұтынушылардың дебиторлық берешегі 22,9 миллиард теңгені құрайды. Бұл көрсеткіш өткен жылмен салыстырғанда 1,3 миллиард теңгеге немесе 5,5%-ға ұлғайды. Ең үлкен дебиторлық берешек Маңғыстау облысы мен Астана және Алматы қалаларында орын алған. Бұл ретте жоғары дебиторлық берешек табиғи монополиялар субъектілері тарапынан инвестициялық бағдарламаларды толық көлемде іске асыру мүмкіндігін шектейтін атап өткен жөн. Түйіндей келе, қыркүйектің ортасына дейін орталық, солтүстік және шығыс өңірлерде, ал басқа аймақтарда 15 қазанға дейін инженерлік инфрақұрылым жылыту маусымына толық дайын болуы тиіс. Нысаналы ғыл Райымбек Биғожаев, Асхат Умаров, Жібек жолы. Су тасқыны кесірінен қирап қалған үйлерді қалпына келтіруге 260 миллиард теңге қажет. Арнайы комиссияның қорытындысына сәйкес 9300 баспананы жөндеп пана қылуға болады. Ал 8200-ге жоқ үй тұруға жарамсыз. Сондықтан жаңасын салу керек, болмаса дайынын сатып алу керек.
Бүгінде 6200-ге тарта отбасына 40 миллиард теңге өтемақы берілді. Ал 3400 әулеттің біразы жаңа қонысқа көшсе, тағы бірқатары қаржылай көмек алған. Қазір 2,5 мың баспана салынып жатыр, сондай-ақ 33321 отбасы 12 миллиард теңге көлемінде бір реттік төлем алды. Бұдан бөлек тасқында тұрғындардың жоғалған заттарының орнын толтыру бар. Осы мақсатта 15400 отбасына 7 миллиард 600 миллион теңге төленді. Мала шығын болғандарға 2 миллиард 800 миллион теңге бөлінген. Өңірлік комиссияларға шағын орта бизнестен 124 өтініш түскен. Олар 830 миллион теңгенің шығынын өтеуге сұрау алған. Терскейде көктемгі тасқыннан зардап шеккендерге темір бетон панельден үй тұрғызыла бастады. 400 баспананың ерекшелігі сол өте жылдам салынады. Құрылысқа қажетті материалдар Астанадан жеткізіліп жатыр. Осы күнге дейін өңірде алғашқы 100 үй халық игілігіне берілді. Жалпы аймақта атқарылып жатқан шаруалар жайында әріптесім Самат Қайырденұлы сабақтасын. Данное железобетонное изделие является наружной стеной, ширина его 38 сантиметров. В теле изделия расположен утеплитель толщиной 100 миллиметров. Көздің жауын алатын мына үйлер темір-бетон панельден салынуда. Олардың құрылысына астаналық компания жауапты. Яғни дайын материалдар елордадағы зауыттан темір жол арқылы теріскейге жеткізіледі. Артықшылығы сол, 5 адамнан құралған бригада баспананың қаңқасын айналасы 5 сағатта құрастырады. Жылыту маусымы басталғанша мұнда осындай 400 үй салынбақ. Один дом собирается в течение 5-6 часов. Бір үйді тұрғызуға шамамен 5-6 сағат қана уақыт қажет. Сапасы өте жақсы, яғни панельдер солтүстіктің суығына есептелген. Алғашқы баспаналарды саларда Астанадан мамандар келіп, жергілікті құрылысшыларды арнайы оқытып, үйретті. Қазір барлық жұмыс кестеге сай жүргізіліп жатыр. Ешқандай мәселе жоқ, барлығын белгіленген күні тапсыратын боламыз. Әр баспананың аумағы 80 шаршы метр. Олар тұрғындарға дайын күйде тапсырылады. Яғни тасқыннан зардап шеккен жандар қабырғаға түс қағаз жапсырып әуре болмайды. Айналасы да абаттандырылады. Құрылыс қарқынын бақылау үшін 12 компания тартылған. Осыған дейін олар 3 үйдің ірге тасынан ақау тауып, мердігерге қайта бұздыртып салдыртқан. Жалпы Бірлік шағын ауданындағы шаруаларға 1500-ден астам адам жұмылдырылды. Үйлердің сапасы басты назарда. Бұл жерде күні-түні құрылысшылар жұмыс істеп жатса, техникалық қадағалаудың мамандары да күні-түні сол құрылысшылардың жанында құрылыс барысын қадағалап, құрылыс жұмыстары қалай жүріп жатыр, стандарттарға сай ма, құрылыс материалдары қандай деп толығымен сол жұмыстарды тексеріп бақылап, өз жіті қадағалауда ұстап жүр. Көктемгі тасқын кезінде өңірде 4000-ға жуық үйді су басты. Оның жартысына жуығы қайта жөнделеді. Бүгінге дейін 200-ден астам апаттық баспана бұзылды. Облыс орталығында зардап шеккендерге 700 үй салынып жатыр. Оның 100-і халыққа табысталды. Өңірде тағы 450 отбасыға екінші нарықтан пәтер сатып алынды. Солтүстік Қазақстан облысынан Самат Қайырденұлы, Ерлан Кәрібай, Жібек жолы. Жаңа уақытты жалғастырамыз. Астанада екінші индустриалды аймақ құрылады. Қазір оның техникалық, экономикалық құжаттар әзірленіп жатыр. Құрылыс 3-4 жылда аяқталады. Ол үшін қала шетінен 400 гектардан астам жер телімі бөлінген. Жаңа парк 150-ге тарта әрі жобаны жүзеге асыратын орталық болмақ. Ал тартылатын инвестиция көлемі 500 миллиард теңгеге жуық. Сондай-ақ өндіріс ошақтарының дайын өнімдерін жеткізу үшін логистикалық парк те құрылады. Оның құрылысы келесі жылы басталады. 2023 жылы қорытысымен біз негізінде Астана экономикасынан 1,6 триллион теңге инвестицияны тарттық. Ол негізінде еліміздегі үшінші көрсеткіш. Осы жылы алдымызда тұрған мақсат 1,7 триллион теңге. Біз әрине тартылған инвестиция санын көбейту керекпіз. Қазір уақытта ол біз үшін бірінші мәселе. Айта кету керек, еліміздің бас шаһары инвестиция тарту бойынша өңірлер арасында көш бастап тұр. Қазақстанның ұлттық цифрлық инвестициялық платформасындағы 700-ден астам жоба Астанада тіркелген. Олардың жалпы құны шамамен 32 триллион теңге, дені шетелдік капитал. Қазір ел экономикасына сырттан қаржы тартудың жаңа кезеңі басталды. Бұл жаңа инвестициялық циклда біз 29 жылға дейін 150 миллиард ақш долларын инвестиция тартуымыз керек.
әр жылға бөліп шаққанда бұл 25-27 миллиард ақш долларына сәйкес келеді. Бұл жаңа циклды біз сапалы жүзеге асыру үшін біз дүние жүзіндегі елдердің, дамыған елдердің тәжірибесін зерттей келе пакеттік ұсыным қазір жасадық. Отандастарымызды шетелде жұмысқа орналастыратын агенттіктер қызметіні жүйелеу керек. Азаматтарымыз келісімшартпен барып, сенімді кепілдік алуы маңызды. Сонда жалақы төлемеу, медициналық қызмет көрсетпеу сияқты келеңсіздік болмайды. Үкімет басшысы бұл міндетті сала министріне тапсырды. Бұған қоса сыртта табыс тапқысы келетіндерге кәсіптік және тілдік даярлау орталықтарын ашу керек. Ондай курстарды Шығыс Қазақстан, Түркістан және Алматы облыстарында ашу жоспарланған. Ал президенттің тапсырмасына сәйкес елде биыл 1 миллион адам жұмыспен қамтылуы тиіс. Әзірге 350 мыңнан аса тұрғын ғана екі қолға бір күрек тапқан. Өйткені техникалық және кәсіптік оқу орындарын бітірген түлектердің 25% мамандығы бойынша жұмыс істемейді. Бүгінгі таңда еңбек нарығы бірқатар проблемалар мен қиындықтарға тап болып отыр. Олар кешенді тәсілді қажет етеді. Олардың қатарында еңбек өнімділігінің төмендігін, жұмысшылардың кәсіптік деңгейінің сәйкес келмеуін, бейресми жұмыспен қамту үлесінің әсіресе ауылдық жерлерде жоғары екенін атап өтуге болады. Бизнес көбінесе тиісті біліктілігі бар кадрларды таба алмайды. Осы проблемаларды шешу мақсатында былтыр еңбек нарығын дамытудың 5 жылға арналған түбегейлі жаңа тұжырымдамасы қабылданды. Ал еңбек министрі колледждерде сержант даярлайтын әскери кафедра ашуды ұсынды. Себебі техникалық мамандар тапшы. Сондықтан мамандығы бойынша оқуын аяқтаған жастарды әскери борышын өтеуден босату керек дейді. Жыл басынан бері жұмыспен қамтылған азаматтардың 137 мыңы мемлекет тарапынан субсидияланатын жұмыс орындарына жолданған болса, 97 мыңнан астам азамат мемлекет басшысының әрбір 10 мың халыққа 100 жаңа жұмыс орындары бастамасы аясында 103 мыңнан астамы жұмыс берушілер тарапынан ұсынылатын бос жұмыс орындарына, ал 16 мыңға жуығы елімізде жүзеге асырылып жатқан ұлттық жобалар мен салалық тұжырымдамалар аясында іске асырылып жатқан жобаларға жұмысқа жолдануда. Тасқыннан кейін қоймаларға 12 миллиард текше метр су жиналған. Соның арқасында 20 мыңнан аса шаруа биыл ағын судан таршылық көрмейді. Қазсушар филиалдары фермерлерге шамамен 3 миллиард текше метр су берді. Бұл туралы ведомствоның ресми өкілі Мөлдір Әбдуәлиева мәлімдеді. Оның айтуынша, биыл 800 мың гектарға жуық егіс алқабын суаруға 7,6 миллиард текше метр су жіберу жоспарланған. Сондай-ақ 102 бекет жөнделіп, 400-інде құрылыс басталды. Жалпы Қазақстанның су қоймаларында 75 миллиард текше метр су жиналды. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 15 миллиард текше метрге артық. Су тасқыны кезінде Балқаш көліне 3,3 миллиард текше метр, Каспий теңізіне шамамен 6 миллиард текше метр су жіберілді. 80 миллион текше метр тасқын су Батыс Қазақстан облысының Қамыс-Самар өзендеріне жіберілді. Бұл көлдерде 20 жыл бойы су бармаған. Қойма толы суға сеніп отыра беруге де болмайды, себебі жаһандық жылыну процесі үдеп келеді. Сол үшін министрлік ылғал көп қажет ететін дақылдарды қысқартуға көшкен. Мәселен, биыл күріш алқабы 6,9 мың гектарға, мақта алқабы 16 мың гектарға азайды. Үкімет алдағы уақытта су үнемдеген фермерлерге субсидия беруі мүмкін. Яғни тамшылатып суару сияқты жобаларға мемлекеттен қолдау болады. Бұл да егін мәдениетін өзгертуге арналған жоба. Суды үнемдеу технологияларын қолдана отырып, суару кезінде тариф құнына байланысты өтемақы 60%-дан 85%-ға дейін болады. Сондай-ақ, биылдан бастап суару жобалары Солтүстік Қазақстан облысы тәжірибесі шеңберінде кредиттелетіндер тізбесіне енгізілді. Ағымдағы жылы жалпы соммасы 32,2 миллиард теңгеге 44 жобаны іске асыру жоспарлануда. Түркістандық шаруалар ауыл аманаты ұлттық жобасының игілігін көріп отыр. Өңірде 75 кооператив құрылған. 3,5 мың жұмыс орны ашылып, 30 миллиард теңгенің өнімі өндіріліпті. Қарапайым тұрғындардың тұрмысын түзеп, кәсіп ашуына мүмкіндік беретін жоба биыл қашан басталады? Өңірдегі тілшіміз жалғастырады.
Айғаным Қабылбекова Бәйдібек ауданының тұрғына. Бабайхана ашу оның көп жылдан бергі арманы. Көп балалана былтыр ауыл аманаты ұлттық жобасы арқылы 2,5% 7 миллион теңге жеңілдетілген несие алған. Қазір ол күніне 150 дана тандырнан 200 дана бөлкенан дайындайды. Сол декабр айынан бастап іске қостым. Құдай қаласа декабрдан бері 6-7 ай болып қалды. Осы ауылға и осы айналадағы осы жақын жерде бөгенге осы су қойма ашылайын деп жатыр, сол жақтарға таратамын и мектептерге, садиктерге жеткізіп беріп тұрамын. Нан 130 теңгеден өткіземін. Жалпы Түркістан облысындағы 1 миллионнан астам тұрғынның әлеуметтік экономикалық жағдайы ауыл шаруашылығына тәуелді. Сондықтан былтыр республикалық бюджеттен 19,8 миллиард теңге бөлініп, 3200-ден астам жоба қаржыландырылған. 3,5 мыңға жуық жаңа жұмыс орындары ашылды. Жоба биылда жалғаспақ. Биылғы жобаға 62 ауылдық округтен 62 кооператив қатысады деп отырмыз, және 6 бағытта қаржыландырылады. Бұл әрқайсысы осы 62 ауылдық округ әкімімен бірлесіп, скринингтік зерттеудің нәтижесінде белгіленді. Оның ішінде өсімдік шаруашылығына 300 жоба 2,3 миллиард теңге, немесе жалпы бөлінген қаржының 21%, 450 жұмыс орны ашылады деп отырмыз. Биыл ауыл аманаты бойынша Түркістан өңіріне бөлінетін қаржы көлемін ұлғайту жөнінде ұсыныс берілген. Себебі нақты іс қозғалыс, ең бастысы ауыл тұрғындары тарапынан қызығушылық бар, дейді мамандар. Нұркен Әкімхан, Жібек жолы, Түркістан облысынан. Медиа өкілдеріне 7 миллионға дейін грант беріледі. Бүгін медиа дамыту қоры екі жаңа бағдарламаның шартын жариялады. Оның бірі медиа тренерлерге арналса, ал екіншісіне блогерлер қатыса алады. Үміткерлер өңірдегі медиа саласын дамытатын жобаларын ұсынуы керек. Яғни бұқаралық ақпарат өкілдеріне жас журналистерге арналған сабақтар мен шеберлік сыныптарын дайындайды. Тақырыптардың аясы кең. Мәселен, сараптамалық материал жазу, медиа этика, контент жасау секілді дағдылардың бірін таңдауға болады. Айта кетсек, жобаға қатысатын блогерлердің желідегі парақшаларында кемінде 5000 оқырман болуы тиіс. Олардан өтінім қабылдау 24 шілдеге дейін жалғасады. Ал медиа тренерлер өтінімді 15 шілдеге дейін жазып үлгеруі керек. Бір медиа тренер бір тақырыпты бір өңірді ғана таңдай алады. Сол тақырыппен ол сол өңірге барып, журналистерді жинап, блогерлерді жинап, сабақ өткізеді, тренинг өткізеді. Тренинг өткізгенде соңғы нүкте ол оқыған адамдар бір материал беру керек, бір продукт беру керек. Олар жаңағы медиа этика болса, содан не алды, не саралады, соны алып, бір тақырыпты алып, сонымен оның жобасын жасау керек. Жібек жол телеарнасы парламент сөзі арнайы сыйлығын жеңіп алды. Бұл марапат заң шығарушы органның жұмысын көрерменге ашық көрсеткеніміз үшін беріліп отыр. Әр сәрсенбі сайын мәжілістің жалпы отырысы біздің телеарнаның тікелей эфирінде трансляцияланады. Күннің ең өзекті мәселесі спикерлердің сұхбатымен кеңінен талданады. Бұған қоса жаңалықтарда сараптама сюжеттермен өріледі. Сондай-ақ президент телерадио кешеніне қарасты Қазақпарат агенттігінің фото тілшісі Виктор Федюнин үздік фото номинациясында топ жарды. Жалпы парламент сөзі байқауы осымен 8-ші мәрте өтіп отыр, жеңімпаздар 7 бағыт бойынша марапатталады. Жоғарыда аталғандардан басқа журналистер үздік телевизиялық сюжет, баспа жарияланымы, интернет, радио және репортаж жанрына сәйкес іріктеледі. Жібек жол телеарнасының тапсырысымен тағы бір телехикаяның түсірілімі басталды. «Диван Батыр» атты телеөнім 16 бөлімнен тұрады. Туынды Қызылорда облысындағы Нағи Ілиясов ауылында түсіріліп жатыр. Неліктен дәл осы ауыл таңдалды, ал қандай актерлар тартылды? Тілшіміз түсірілім алаңына барып қайтқан еді, ендеше көрейік. Жібек жолы телеарнасының тапсырмасымен Базарбай продакшн киностудиясы «Диван Батыр» деген телехикая түсіріп жатыр. Барлығымызға сәттілік болсын, жеңіл болсын. Міне, түсірілім тобы қалыптастыған дәстүр бойынша тарелка сындырып телесериалдың алғашқы жұмысына кірісіп кетті. Ал бұл киноның Нағи Ілиясов ауылында түсірілуі бекер емес. Себебі бұл еліміздегі ең іргелі, ең көрікті, әлеуметтік экономикалық жағдайы жақсы дамыған елді мекендердің бірі. Түсірілім барысында ауылдың тарихы, тыныс тіршілігі, халықтың әл-ауқаты түгел таспаланып, көрермен назарына ұсынылады.
бізде кино десе, шашап қалған, қирап қалған ауылдарды іздеп тауып алып түсіріп атқан ауылдар бар ба? Қашан арқа тарта береміз деген мен бір қоймазлайды. Сосын ауылды жарқырат көрсетпеске не бір ауылдан шыққан кәсіпкерлер бар. Сол кісілерге де осындай бір мотивация болсын. Одан кейін екінші мәселе, осындай бір еңбек керек. Жалқаулықтан арылу керек. Еңбек етсең, әрекет жасасаң берекеті болады деген бұл киноның мақсаты сондай. Енді бұл халыққа өтімді, халыққа қызық болу үшін бұның форматы мелодрама, комедия ретінде стилі, дорама дейтін қазір жаңадан шыққан біздің елімізге енді сіңіп отқан стиль ғой. Сол стилді түсіріп, халыққа ұсынсақ па деп отырмыз. Сериалға Мағжан Асаубай, Фариза Ешжанова, Индира Құлмағанбетова сияқты талантты актерлар түсіп жатыр. Оқиға желісі бойынша ауыл баласы мінезі шатақтау Мағжанның басынан өткен қызықты оқиғалар суреттеледі. Өте қызық, сондай бір жақсы сериал шығады деп үміттенемін, өйткені мен сериалды өз басым актер ретінде оқыған кезде бірден бауыра болды да. Өзім ойнайтын роль туралы айтатын болсам, ол тура өзім. Өйткені өзім де ауылдан тәрбие алып, сол ауылда топырағымда өскен баламыз ғой ауылнан енді. Сондықтан мінезі жалпы шатақтау сондай асау бала ғой, былай айтқанда тура өзім десем болады. Бір жаңаша көзқараспен шабыттанып кірісіп жатырмыз. Съемка бүгін жақсы көңіл күймен басталды. Режиссер ретінде өзімнің осы өмірде көріп жатқан, қоғамда көріп жатқан оқиғаларды, немесе бір кадрларды қолданып жатырмыз, ситуацияларды. Сценарийде бір күлдіретін жерлері болады, бір жылататын жерлері болады, әртүрлі ситуациялар болады. Осының бәрі біздің сериалымызда қамтылған, жақсы жағынан көрсетеміз деген ойдамын. Түсірілім командасының барлығы Алматыдан келді, барлығы профессионал, тәжірибесі өте көп. Телехикая Нағи Ілиясов ауылында бір ай бойы түсіріледі. 16 бөлімнен тұратын сериал алдағы күз айында Жібек жолы телеарнасынан көрермен назарына ұсынылады. Әкімжан Ерғалиұлы, Төрехан Әділбекұлы, Жібек жолы, Қызылорда облысынан. Алматыдағы оқушылар сарайында 20 жылдық үзілістен кейін жаңа обсерватория өз жұмысын бастады. Енді балалар астрономия ілімін тереңінен меңгеріп, зерттеуге мүмкіндік алады. Заманауи құрылғылармен жабдықталған обсерватория жұмысымен біздің тілшіміз танысып келген еді, сюжет көрейік. Әбілқайыр Чапаев бір ай бұрын күннің белсенділігі мен оның жерге тигізетін әсерін зерттеуді бастаған. Мақсаты күн жүйесінің жер плиталарының қозғалысына әсерін анықтау. Жоба барысында біз Коронадос телескопын қолдандық. Оның көмегімен күнді және оның белсенділігін бақыладық. Бұл зерттеулер адамдарға болашақта күн сәулесінің жарқылын бақылай алатын және энергиямен жабдықтаушы компанияларға бұл туралы ескертетін жер серігін құруға көмектеседі. Осылайша олар энергияны біркелкі тарата алады. Жаңа обсерватория 4 заманауи телескоптармен жабдықталған. Хромосфералық мына телескоп күндізгі уақытта күнді бақылау үшін арнай әзірленген. Қалған үшеуі жұлдыздардың, планеталардың және галактикалардың түнгі уақыттағы кескіндерін анық көрсетеді. Обсерватория арқылы біз жұлдыздар зерттей аламыз, галактикада зерттей аламыз, қандай жұлдыздар бар екенін көре аламыз. Мысалы, біз бір апта бұрын оқушылармен Арктур созвездиесін зерттедік. Ол созвездиеде біз бірнеше сурет түсірдік, ол суреттерді балалар обработать етіп, оқытқан уже тәжірибесін көтерді деп айтуға болады. Олар қалай жұмыс істеу керек телескопмен біліп алды. Қазір обсерваторияда 50 шақты жасөспірім 5 жобамен айналысып жатыр. Олар күн сәулесімен қоса галактикаларды іздеп, жарылған жұлдыздардың атмосферасында зерттеуге кіріскен. Гүлзат Рымбай, Ерік Керімқұлов, Жібек жолы, Алматыдан. Ал Атырауға бір топ қызғылт қоқиқаз ұшып келді. Құстар Жайық өзенінің сол жағалауындағы ағында су құйылатын сасық сай алаңына қонған. Мамандары қызыл кітапқа енген қоқиқаздардың мұнайлы өңірге келуін Каспий теңізіндегі су деңгейінің төмендеуімен байланыстырады. Одан өзге бұлану алаңында құстар қоректенетін шаян тәрізді жәндіктер де бар дейді. Резерват қызметкерлері жыл құстарының өңірге келуі өте сирек жағдай екендігін айтады. Қоқиқаздар көбіне артемия шаяндарымен және планктонмен қоректенеді. Құстар қонған бұлану алаңында артемия бар деп нақты айта алмаймын. Бірақ келесі бағытталған жеріне жету үшін күш жинауларына планктон жеткілікті деп ойлаймын.
Алтай Маралы Алатау баурайында шаруалар осы бір кербез жануарда жетсуға жерсіндіріп жатыр. Осыдан 4 жыл бұрын әкелген марал саны қазір 40-қа жеткен. Кәсіпкер болашақта панта мен емдейтін орталық ашып кәсібін кеңейтпек. Жаңа жұмыс орындарын ашсам дейді. Жетсу өңірінен Меруерт Сабыртайдың репортажын көрейік. Берік алда бергеніп 4 жыл бұрын 20 шақты Алтай маралына келген жетсуға жерсіндіру алғашында қиым болған себебі аязға төзімді жануар ыстыққа әлсіз келеді. Десекте шаруашылықтағы азаматтар уақыт өте келе бұл кәсіптің қыр сырын меңгеріп жануарларды бағудың бабын тапқан. Бұл марал шаруашылығының басты қызығушылығы біздің мына табиғатымыз өте керемет. Осы жерді бір көктесе гүлдендірсек деген ниетпен бастаған болатынбыз. Жетсу өңірінде бірінші болып әкеліп атқан адамбыз ғой енді шындығын неткенде. Сол осыны дамытайық, осыны арғаратай, анау алысқа сабылып елдер Өскеменге барып емделіп атыр. Жақын жерден мына туризмді дамытайық, еліміз, жеріміз, біздің табиғатымыздың барлығы келіп тұрғандықтан осындай жағдайды бастап көргенбіз. Шаруашылықта қазір 40 шақты марал бар, оларды бағып баптаумен арнайы қызметкерлер айналысады. Бұл жануарларды күтіп ұстаудың машақаты көп болғанымен олар адамға үйірсек келеді. Таңғы 5-тен тұрып, жемін, шөбін береміз, суағы батыр төл дегенде, өздер тығып төл дейді. Бұзауына тиіспеу керек екен бөлгеді. Бірінші келгенде сипалап ішеді, алмай қояды екен, болмайды екен. Сол суыққа төзімді екен. Қора керек жоқ, құрына бес. Шаруа болашақта осы маңнан панты мен емдейтін сауықтыру кешенін ашқысы келеді. Тұмса табиғаты мен талайды тамсандырған қапал өңіріне туристерді тартуды армандайды. Қазір келімді кетімді демалушылар үшін бөренеден үй тұрғызған, енді мемлекеттен қолдау болса дейді. Маралға бізге асыл тұқымды түрлендіру үшін мемлекет тарапынан көмегі бар. Селекциялық жұмыстарына әр басына бір 10,000 теңге қаражаттан. Олар ол кісілері бүгінгінге сатып ап құжаттарын рәсімдеуде. Қазір маралдарға ветеринария жағынан чиптеу келеді. Жергілікті ветстанцияның мамандары маралды тіркегеннен кейін рәсімдеп бізге өтінім береді асылдандыруға. Бүгінгінге ол кісілер құжаттарын әзірлеп бітке болғаннан кейін ұсынатын болады бізге. Берік Алдабергенов болашақта марал басын көбейтіп, шаруасын одан әрі дөңгелеткісі келеді. Жаңа жұмыс орындарын ашып, жергілікті халықты жұмыспен қамтуды жоспарлап отыр. Меруерт Сабыртай, Мирас Анитов, Жібек жолы, Жетісу облысы. Құрметті көрермен, жаңа уақыт осымен тәмам. Тікелей эфирде қайта жүздескенше сау болыңыздар.